ассалаумағалейкум, арғыма рухы биік, айбын асқа, қазақ елі түбек алтарнасының эфирінде ақтан таңға ақ тілек бағдарламасы. Иә, таң шапағымен оянған әр көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі шығарылымызда әдеттегідей пайдалы ақпараттармен бөлісе отырып, көңіл күйлеріңізді көтеруге тырысатын боламыз. Ауа райы болжамын тамашала балайық, одан кейін эфирімізді жалғастыратын боламыз. Назарларыңызға 13 наурыз жұма күніне арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Тарбағатайда күн ала бұлтты, күндіз 4 градус 0-ден төмен, түнде 9 градус 0-ден төмен. Бесқарағайда күн ашық, күндіз 4 градус суық, түнде 6 градус суық. Барадулихада күн ала бұлтты, қар жаууы ықтимал, күндіз 5 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Жарманда күн ала бұлтты, күндіз 6 градус суық, түнде 7 градус суық. Үржарда 4 градус, күндіз 0-ден жоғары, түнде 0 градус, күн ашық. Аягөзде күн ала бұлтты, күндіз 10 градус 0-ден төмен, түнде 7 градус 0-ден төмен. Семейде күн ашық, күндіз 13 градус 0-ден төмен, түнде 2 градус 0-ден төмен. Таңғы шайларын қолдарына алып теледидарына енді жайғасқан көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Олай болса, бүгінгі келген қонақтарымызбен таныстыра кетсек, қалалық, облыстық, республикалық тоғызқұмалақтан сайыстардан жеңімпазы Малика Саниязқызы және де анасы Гүлназ Болатқызы. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қош келдік. Көңілі қалай? Жақсы, күшті көңілі. Мінекей біздің кішкентай ғана Малика өзінің жасына қарамастан, осы жасының өзінде осыншама көп медальдарға, осыншама көп кубоктарға ие болып отыр екен. Енді Малика, бұл тоғыз құмалақты ойнауды сен қалай бастадың? Бұл ойын қазақтың көне ойындарының бірі болып саналады. Бұл ойынды мені ең алғаш рет анам осы үйірмеге апарып, ең бірінші рет басында бұл ойынды ойнауға мен маған қиынға соқты. Бірақ уақыт өткен соң осы ойынның мағынасын мен түсіне бастадым. Тамаша. Қандай ақылдысың, Малика? Иә. Енді Малика өзінің ең алғашқы қатысқан сайыстарың есіңде ме? Орын алған жүлделі болған? Ол сайыстардың ішінде мен ең бірінші рет республикалық жарысқа қатыстым. Ол республикалық жарыста 2017 жылы наурыздың 24-ті және де 31-ші күндері басталып, екінші орынға мен ие болдым. Тамаша. Енді Гүлназ ханым, неге тоғыз құмалақ ойынын таңдап, қызыңызды неге ол ойынға бердіңіз? Тоғыз құмалақтың ойынының пайдасы өте көп. Тоғыз құмалақ математика жағынан, және ақыл ой жағынан өте пайдалы. Енді, Малика, қазіргі таңға дейін сен негізі қанша сайысқа қатыстың? Көптеген жарыстарға қатыстым. Есімде жоқ. Сосын жарыстарға қатысқан кезде бірден орын алып кеттің ба? Жоқ, жарыстар болған, жеңіліп қалған. Бірақ мен оған қарамастан осы ойынды жалғастыра бастадым. Мойымадың, иә? Иә. Сен жарыстарға қатысқан кезде өзіңнен үлкен адамдарды жеңіп кеткен кездер болды ма? Болды. Енді осы тоғызқұмалақтан басқа қандай тағы өнер түріне қызығасың сен? Тоғызқұмалақпен қатар мен би, қолөнер және де тағы да басқа үйірмелерге қатыстым. Қазір қатыспайсың, иә? Қазір жоқ. Сен бейімділігің қазіргі таңда нақты тоғызқұмалақ қалып? Иә. Қандай керемет. Өзің келешекте сол тоғыз құмалақтың сондай мектеп ашқың келеді ма? Өзің басқаларға үйретіп, әлде болашақта басқа бір мамандықпен кетесің ба? Арманыңдан да. Болашақта мен дәрігер болғым келеді. Бірақ болмай жатса, тоғыз құмалақпен осыны жалғастыра
отырамын. Берекелден дақыл тазалжандардың қатарын табылып атсаң, біз де өте қуанып жатамыз. Ал Гүлназ ханым, өзіңіздің тілегіңіз қандай? Қызыңызды қайырынаға бұрғыңыз келеді? Қызым қандай мамандық таңдаса да, әрине мен оны қолдаймын. Тоғызқұмалақтың зияны жоқ, өте пайдалы, математикаға жақын, сол үшін экономикалық лицейға түстік. Түсірдік, иә. Енді кейбір ата-аналар осы оқушыларын, өздерінің қыздарын, балаларын өздерінің қалауымен жүргенін қалайды. Мысалы, ата-анасы қайда айтады, сонда түсіргісі келеді. Осыған өзіңіздің көзқарасыңыз қандай негіз? Баланың өзін қалауы болмаса, біз оны күштей алмаймыз. Иә, расында да дұрыс айтасыз. Баланың өзінің қалауынан болған нәрсе екенінің бір дәлелі ретінде осы Маликамыздың жеткен жетістіктерін айтуға болатын секілді. Енді Малика, айта қойшы, сен өзің дайындалатын спорт мектебі, сені дайындайтын ұстаздарың жайлы біз білгіміз келіп отыр. Менің ұстазым бұл Портфеевич Леонид Борисович. Мен нөмір екінші спорт школаға барамын. Бұл спорт школаның аты Баттыр. Ол жақта сен қанша уақытың? Аптасына үш рет барамын. Бұл дүйсенбі, сәрсенбі және де жұма. Енді тоғызқұмалақ ойыны ма, Лика? Несімен қызықты негізі? Бұл ойын 9 отаудан, 18 отаудан 2 адам ойнайды. Жеңіп алу үшін 82 құмалақ жинауы керек. Бұл 9 құмалақ ойыны 18 отаудан тұрады. Ол жерде екі сол ойынның ерекшелігі қарсылас жеңіп алу үшін 82 құмалақ жинауымыз керек. Ол құмалақтар жинап алу үшін біз әр отауға 9 құмалақтан саламыз. Ең басында ақ пен қара деген екі қарсылас отырады. Соның ақ дегені бастауыш, ал қара дегеніміз ол қостауыш болады. Бастауыш ең бірінші бастап, егер де жұпсан болсам, ендеше ол оны сол құмалақтарын бәрін алып, өз отауына салады. Ал егер де тақсан болса, ол жердегі құмалақтарды алып кете алмайды. Жүріс жасаған кезде, жүрген отаудың ішінде бір құмалақ тастауымыз керек. Енді Малика, осы тоғыз құмалақ ойының бір партиясы деп айтсақ болады, ұзағында қанша уақыт созылады? Рапид, классика және де блиц. Блиц дегеніміз ол екі қарсыласқа 7 минуттан беріледі. Бұл сағатпен ойнайтын ойын. Сонда 14 минут беріледі. Сол егер де уақыт қарсыласта біт қалса, сол кезінде жеңісі оның қарсыласына беріледі. Ал классика дегеніміз ол әр ойыншыға бір-бір сағаттан беріледі. Ол жерде асықпай ойнауға болады. Ал блицтен біз ойланбай ойнаймыз. Себебі уақыт біт қалса, қарсыласқа ұпай беріледі. Ал рапид дегеніміз ол әр ойыншыға 20 минуттан беріледі. Сағатпен ойнайтын ойын. Сол кезінде екі қарсыластың уақытын қосқанда 40 минут беріледі. Сонда осындай үш ойын республикалық жарыста өтеді. Енді Малика, осы тоғыз құмалақ ойнап жүрген кезде сен өте көп достапқан шығарсың, иә? Иә. Оның ішінде қыздар да, ұлдар да бар. Тамаша. Енді Малика, сен білесің, иә, Абай атамыздың қазір 75 жылдық мерейтойы тойланып жатыр. Соған байланысты бізге келген қонақтардың барлығы бір өлең оқиды. Абай атамыздың бір өлеңін оқиды. Сен бізге оқып бере аласың ба? Иә.
Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып жаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес асығыз көрсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Молодец. Енді, Малика, сен сөз арасында айтып қалдың е, дәрігер болғым келеді деп. Не себепті дәрігер болғым келеді? Мен дәрігер мамандығын таңдадым. Себебі осы мамандық адамдардың өмірін жақсартуға көмектеседі. Және де осы мамандық өмірде маңызды деп санаймын. Енді президентіміз осы жылды өзі еріктілер жылы деп қойды, волонтерлар жылы. Осы жылы сен үлкен кісілерге, достарыңа көмектесің келе ма? Я көмектескім келеді. Бәрекелді, айботайында осында жастарымыз өсіп жатқан кезде еліміз ешқашанда жаман жаққа бармайды деп есептеймін өз басым негізінде. Әрине, дұрыс айтасың, енді Маликамыздың өзі кішкентай ғана болса да жүрегінің үлкен екенін көріп отырмыз. Енді Малика, біздің көрермендерімізге айтатын тілегің, ыстық лебізің, жолдайтын сәлемің болса? Мен баршалық көрермендерге тек қана еңбекқорлық жасап, үлкендерге құрмет көрсетіп, кішілерге ізет көрсеткенім қалаймын. Тамаша, саған да өстіп келіп, сіздерге сұхбаттасқандарыңыз үшін шын жүректен алғыс айтамыз. Сенің мінеке осындай жетістіктеріңді айтып, мақтанып отырудың өзі біз үшін бір керемет жайт. Сен секілді қыздар өсе берсін. Енді алға қойған мақсаттарыңа жете берсегіміз келеді. Сіздерге көптен көп рахмет. Ал енді қымбатты көрермен, біздің сұхбатымыз осымен тәмәм, келесі кезекте қала жаңалықтары. Екі айдың ішінде 70-ден астам әскери спортшылар түрлі спорт түрлерінен чемпионатта жүлделі орындарға ие болды. Шығыс өңірлік қолбасшылығының бас қолбасшысы Асан Жүсіпов әскери бөлімдердің спортшыларын, сондай-ақ олардың командирлерін жоғары спорттық жетістіктерімен құттықтады. Президенті Байленов Арман Мырза шақырылады сахнаға. Және әскери бөлімдер арасында хоккейден өткен Сайыста барлығы 10 ұлттық құрама мен 550-ге жуық әскери қызметшілер жарқын жеңістер үшін марапаттар мен алғыс хаттар алды. Ғалымжан Серікұлы, Юлиана Гусева, ТВ Қалтар арнасы. Аталмыш көрмеге Түрксіб темір жол құрылысынан сыр шертетін жәдігерлер мен түрлі фото құжаттар қойылған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп отырған бұл көрмеде жиыны 200-ге жуық материал бар. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тараптарды тоғыстырған Түрксіб атты көрме ашып отырмыз. Бұл көрме осы Түрксіб темір жолының 90 жылдық тарихына арналып отыр. Тарих дегеніміз не? Тарих дегеніміз кешегі өмір, кешегі ата-бабалардың, әке-шешелеріміздің жағы маңдай тері. Осы Түрксіб арқылы біздің қазақ даласына қаншалықты өзгерістер енді. Осының бәрі экспозицияда қамтылған. Экспозицияға 200-ден астам жәдігерлер қойылып отыр. Бұл жәдігерлер жағы жәдігерлерді байқасаңыздар, кешегі адамдардың тыныс тіршілігі, өмір сүру деңгейі қандай болған. Өз заманында Сібір мен Орта Азияны біріктірген шойын жолдың қызмет етіп келе жатқанына биыл 90 жыл толды. Бұл жай жол емес, бұл өмір жолы дейді темір жол замандастары. Мынау көрмені Түрксіб темір жолының 90 жылдығын халқымызға паш етуге, халқымызды таныстыруға мынау
өлкетану мұражайына әкеліп іш-шара жүргізіп тұрмыз. Ал енді жол дегеннің өзі өмір деген сөздің қағидасы. Ал енді жол адаммен бірге жасайды. Адамға жол жүргенде бағыттаушы сол сияқты қанша шақырым жүреді. Жол өлшемі, уақыт мөлшері, бәрлігі адам баласы осы жол менен шешкен, жол менен өмір сүрген. Ал енді бүгінгі нау көрмені ұйымдастырып тұрғанымыз Түрксиб Семей темір жолына 90 жыл. Ал енді бұл 90 жыл Түрксиб Семей басталғанда 1927 жылы басталды. Және Қазақстанда, Қазақ жерінде ең бірінші басталған осы Түрксиб Семей. Музей бұрынғы мен қазіргі материалдық және рухани мәдениетті сақтап насихаттайтын киелі орын. Таным дүниесіне осылайша қарасақ, музей өткен мен болашақты жалғастырушы түйін болып табылады. Жанерке Асылханқызы, Нұрлан Оразалин, Юлиана Гусева, арнайы ТВ6 арнасы. Қымбатты достар, келесі ретте жылы жорамалайдары. Назарларыңызға алдымызда қаптаға арналған жылды жорамалдың ретін ұсынамыз. Тоқты, көбінесе қарым-қатынасқа немесе жұмысқа қатысты кедергілер болады. Серіктестің немесе бір қызметкерлердің шабуылына әрдайым батыл түрде қарсы тұру қажеттілігі туады. Көбі жасы үлкен туысқанмен қақтығысады. Торпақ, ұнамсыз қатынастардан бас тартасыз, жалған айтып, ақталудың қажеті жоқ. Туындаған жағдайдың өзі сіз үшін ең керемет жолмен шешіледі. Негіздер, маңызды оқиғаға қатысқыңыз келмегеніңізді жеңе аласыз. Көптеген пайдасыз кездесулер, мәні жоқ әңгімелер мен қысқа сапарлар күтуде. Өзіңізді жиі шаршаңқы және жалғыз сезінуіңіз мүмкін. Шаян, өзгелер әлі де мойындамаған дүниелерді саналы түрде ұғынасыз. Өзіңіздің қиындықтарыңыз бен басқа да жағдайларыңызды жете түсінбеуіңіздің әсерінен жақын адамдарыңыздың арасында түсінбеушіліктер мен араздықтар туындауы мүмкін. Абай болыңыз. Арстан, біреудің нұсқауымен жүрмейсіз. Жағдайдың материалдық тұсына келгенде екі тараптағында наразылықтар туады. Сондықтан да қатаң қағыданы ұстанғанша көне салғаныңыз абзал. Бекеш, алдамшы жаңалықтардан бас тартып, уақытыңызды жақын туысқандарыңыз бен белгілі істеріңізге арнайсыз. Тараза, сіз ұзақ уақыт бойы жауапты болған жағдай осы сәтте өміріңізге мазасыздық әкеледі. Өзгелердің әсіресе жасы кіші сізге тәуелді адамдардың да өміріне әсер етеді. Сарышаян, жомарттылық пен аңқаулықтан адасыз, алайда айналаңыздағылар бұл туралы біле бермейді. Көңіліңіз қалмас үшін өзге адамдардың іс-әрекетін сынайтын боласыз. Мерген, сіз өзіңіздің жеке мүдделеріңізден бас тартпау үшін бейтаныс адамдармен араласпай, шешен дипломатия мен икемділік пайдалануыңыз керек. Беделді серіктестеріңіздің арасында маңызды оқиғаны талқылауыңыз мүмкін. Тауешкі, күнделікті күйбің тірліктен шаршайды, жалығады, мереке мейрам жетіңкіремейді, көбінің жағдайы жақсарады, бір ескі досыңыз сізбен кездескісі келіп іздейді. Соқиғыш, өміріңіздегі бетбұрыс кезеңінің алдында тұрсыз, оны қазірден бастап бақылауды қолға алыңыз. Жоспар өзгеріп, әрекеттеріңіз болашаққа шабыт беретін бастама болады.
балықтар сапарға шығуыңыз мүмкін, ал біреулер өз мәселесімен айналысып, басқа нәрсеге қолы тимейді. Қаржы жағы ақырындап қалпына келеді. Белгілі адам қарызын қайтарады. Денсаулықты нығайтумен айналысқаныңыз жөн. Телекөрермен біздің бағдарламамыз осымен өз соңына келіп жетті. Қуанышты күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар. Иә, бізбен бірге бір сағат көлемінде болған әр көрерменге шын жүректен алғыс айтамыз. Сіздермен бірге болған әріптесім Ғалымжан және де мен Айбота.